Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Майқұдыққа мешіт керек. Елді мекен тұрғындары осындай бастама көтеруде. Толығырақ бүгінгі топтамада. 13 маусымда Спасск полигонында бастау алған әскери қолданбалы спорт түрі және жауынгерлік даярлық бағытындағы жарыстар мәресіне жетті. Айбын 2-ші республикалық әскери-патриоттық жиынының салтанатты жабылу рәсіміне Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов қатысты. Бүгін АК-159-да 18 түзеу мекемесінің 48 сотталушысы кешкі мектепті бітіріп қолдарына аттестаттарын алды. Алайда олардың жазасын өтеу мерзімдері әлі біткен жоқ. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Майқұдық елді мекеніне қарасты Балағажы орталық мешіті ғибадат етуші жандарға тарлық етеді. 900 адамға жуықталып жасалған мешітте жұма намазы мен діни мейрамдарда 4000-ға жуық адам ғибадат етуге мәжбүр. Қала мұсылмандары қыс айларында еріксіз түрде мешіттің алдына сырт киімдерін төсеп құлшылық етеді. Пришахтинск қаласында ғибадат орнының болмауынан аталмыш қала тұрғындары да Майқұдық кентіндегі орталық мешітке келеді. Серік Ілиясұлы 7 жасынан бастап құлшылыққа бет бұрған, 5 уақыт намазын қаз етпеген қария діни білімін Ташкент қаласында жетілдірген. 1969 жылдан бастап қаламыздағы мешіттердің бой көтеруіне мұрындық болған. Қала тұрғынының айтуынша бастапқыда мекемеге 20-ға жуық адам келетін болған. Кейін исламға бет бұрған жандардың саны артқан. Осы уақытқа дейін мешітті үлкейту жұмыстарына аймағымыздың ерікті азаматтары қаржылай қолдау көрсеткен. Қала тұрғыны Майқұдық елді мекенінде жаңа мешіт салуға облыс әкімінен көмек сұраймыз дейді. Бұл күнде енді адамның келуі орасан сондай. Мына жұма намазына кеп түсірсеңіздер, мына аула түгел толып далады отыр. Ал енді қыстыгүні бірінің үстіне бірі арқасына сәжде қып жатыр адамдар. Мешітке сыймай жатыр. Бізге мешіт қазір судай қажет. Балақажы мешіті 1997 жылы бой көтерген. Бұрынғы маяк кинотеатрының орнына тұрғызылған. Мешітті аймақ азаматтары өз қаражаттарына салдырған. Ерлерге 700 адамға, әйелдерге 200 адамға жуықталып салынған. Мешіт Пришахтинск, Сұрыптау мен Майқұдық тұрғындарына қарастырылған. Имамның айтуынша ғибадат етуші қала тұрғындарының тарапынан да мекеменің тарлығы жайлы бірнеше мәрте шағымдар келіп түскен. Жамағаттардан кішкене сол нәрселер бар, яғни осы мешітте үлкейтсек екен, немесе басқа мешіт салса екен деген шағымдар бар. Неге десеңіздер, жаңа басын айтқандай, бұл мешітіміз сыйымдылығы осы залдың өзі 700 адамдық, жалпы 900 адамдық. Бірақ бір жұмада келетін адамдар 3000-4000 адам. Бұлар сыймаған үшін кішкене шағым айтады, тағы бір мешіт салсақ екен деген. Майқұдық кентінің тұрғындары бірнеше мәрте облыстық әкімдіктен көмек сұраған. Тіпті биылғы жылы мешіттің бас имамы Махмұт Қажының тапсырысымен 500 адамның қолы қойылған арнайы құжат облыс әкіміне жіберілген. Алайда облыстық дін істер басқармасының басшысы Қайрат Қаршығалы дін істері мемлекеттік істерден бөлек дегенді айтады. Айтуынша діни ғибадат орындарының құрылысына мемлекет тарапынан ешқандай ақша бөлінбейді. Оның барлығы ерікті азаматтардың қаржылай қолдауымен жүзеге асады. Ал Пришахтинск елді мекенінде биылғы жылы мешіттің құрылысы басталады дегенді айтады. Жергілікті өкілетті органдардан қолдау көрсетіліп, жаңағы жер алынған. Мынау Майқұдық мешітінің өзі қазіргі таңда өздері жөндеу жұмыстарын өткізді. Бірақ та мынау мемлекет тарапынан қазіргі заңға сәйкес мемлекет тарапынан, бюджет тарапынан ондай біз қаражат бөле алмаймыз. Қала тұрғындарының немесе ерікті жастардың қолдауымен алдағы уақытта мешіт ашу ісі қолға алынса, мемлекет тарапынан қолдау көрсетуге дайынбыз дейді маман. Асыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласындағы көше жолдары кезінде жөндеу жүргізілгенімен аяқсыз қалып, көпшіліктің сынына іліккен. Мұны қаладағы көше жолдары қайта қолға алынды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев автомобиль жолдарының жөндеу жұмыстарын бақылап қайтты. Сонымен қатар Күзембаев шахтасына барып кеншілердің жағдайымен танысты.
Осыдан 3 жылдай бұрын Саран қаласында кешенді модернизациялық жұмыстар басталған. Алайда қаржы тапшылығына байланысты оның бәрі соңына жетпей қалды. Ал Чкалов көшесіндегі жолдардың ойшұңқыры жүргізушілердің әбден ығырын шығарған. Тіптен жаяу жүргіншілердің өзі көшеде лай батпаққа батып жүреді екен. Асылбек Дүйсебаев халықпен кездесуінде осынау жолды жөндеуге уәде берген. Енді сол жолдар қайта жөнделуде. Они ссылаются на то, что здесь невозможно проехать, и едут, все едут через город. Жол жөндеуге жалпы 600 миллион теңге бөлінген. Ағымдағы жылы 170 миллион теңгеге Чкалов көшесіндегі жолдың 1 шақырымына асфальт төселеді. Келесі жылы 3 шақырымы қайта қалпына келтірілмек. Это один из сложных участков, который по максимуму должен быть загружен. Транспортное сообщение, пассажирские перевозки. Вот мы с него решили начать. Асылбек Дүйсебаев Жолшыбай қаладағы басты кәсіпорынның бірі Түсіп Күзембаев атындағы шахтаға да барды. Онда лаваға түсіп көмір өндіру әдістерімен де танысты. Сондай-ақ еңбек және техника қауіпсіздігі шараларын да бақылады. Сегодня производственная мощность нашей шахты объединённой проектная 1,5 миллиона тонн в год. Күзембаев атындағы шахта ArcelorMittal теміртау компаниясына қарасты өндіріс ошағы болып саналады. Ал Саран қаласы аймағымыздағы көмір өнеркәсібінің орталығы. Көмір өнеркәсібінде жаңа технологияны енгізу де болашақтың еншісінде қалып отыр. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеше қаламыздағы Нүркен Әбдіров көшесінде өрт шықты. Төтенше жағдай департаменті тілсіз жаудың күрделілігі 3-ші деңгейде болғандығын айтады. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қазір қызыл жалынның шығу себептері анықталу үстінде. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер Қарағанды бизнес орталығы ғимаратының 500 шаршы метр аумағында шатыры жанып жатқандығын анықтады. Бизнес орталықтың қызметкерлері қауіпсіз жерге көшірілді. Тілсіз жауды ауыздықтауға 1 сағат көлемінде уақыт кетті. Қарағанды облысының төтенше жағдай департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару қызметінің 17 бірлік техникасы мен 88 жеке құрам қызметкерлері жұмылдырылды. Өрт сөндірушілердің жедел әрекет ету барысында 17 сағат 04 минутта өрт сөндірілді. Өрт кезінде зардап шеккендер болған жоқ, өрттің шығу себебі мен шығыны қазіргі уақытта анықталды. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымыз жалғастырамыз. 5 күнге созылған айбын республикалық әскери-патриоттық жастар жиыны аяқталды. Аталмыш шараның жабылу салтанатына Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Иманғали Тасмағанбетов арнайы келді. 800-ге тарта қатысушыны қамтыған жиынның жеңімпаздары анықталды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Екінші айбын республикалық әскери-патриоттық жастар жиынына еліміздің 16 облысы мен қаласынан 32 команда қатысты. Биылғы жыл алғаш рет өткен менің роботым байқауы көрмесіне әр команда тарапынан жүйесі бөлек танктар, ұшқыш құрылғылар ұсынылды. Солардың бірі Евразия ұлттық университеті әскери кафедрасының студенті Жақсылық Еркінбековтің квадрокоптері. Бұл ұшқыш машинаны ол бір аптаның ішінде жасап шыққан. Жалпы бұл квадрокоптер 2200 миллиампер, 11-11 вольтпен жұмыс істейді. Аккумуляторларын қуат алған НАЗА барлық тоқты регуляторларға таратады. Ал регулятор моторға жібереді, мотор пропеллерді айналдырады. Әскери даярлық пен жауынгерлік қабілетті шыңдайтын аталмыш шараға Қазақстан Республикасы қорғаныс министрі Иманғали Тасмағанбетов қатысып үздіктерді марапаттады. Отанды сүю өркениеттіліктің бірінші белгісі. Десе де өсу мен өркендеудің өзі тек өз өзін қорғай алатын елдерге ғана бұйыратын бақ. Өздеріңізге мәлім, биыл еліміздің тәуелсіздігіне 25 жыл. Бұл жылдардың басты жеңісі де, ертеңгі жемісі де бүгінгі ұрпақ сіздер.
Жиын қорытындысы бойынша Семей қалалық мамандандырылған мектеп-лицейінің тәрбиеленушілері айбын жиынының және әскери далалық тактикалық ойынның жеңімпаздары деп жарияланды. Жалпы командалық сайыста бірінші орында әскери-патриоттық клубтар арасында Ақмола облысының Батыр әскери-патриоттық клубы, ал жоғары оқу орындары әскери кафедраларының арасында Қазақ ұлттық аграрлық университеті. Республикалық әскери мектеп-интернаттар арасында Семей қаласының мамандандырылған мектеп-лицейі иеленді. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті әскери кафедрасының студенті Дастан Рахатов менің роботым байқауының жеңімпазы атанды. Менің ұшқышсыз ұшу аппаратым байқауының үздігі Арыстан мамандандырылған лицейінің тәрбиеленушісі Қайсар Бердіғұлов, ал айбын дарыны зияткерлік ойынының үздігі ретінде Семей қаласындағы мамандандырылған мектеп-лицейінің тәрбиеленушісі Ерқанат Кенжеханов танылды. Рахмет көп-көп. Ең біріншісі бәрі дайындықтың арқасы деп ойлаймын. Еңбек пен дайындықтың арқасы. Егер адам бір мақсат қойып, соған жете білсе, онда барлық адам жеңіске жете алады деп ойлаймын. Жасұлан әскери мектебінің тәрбиеленушілері қоян-қолтық күрестегі шеберліктерін көрсетсе, ал әскери техникалық мектептің жігіттері мотоцикл және квадроциклді жүргізудегі өнерлерімен тәнті етті. Әуеге ұшқышсыз ұшу аппараттары да көтерілді. Әскерилер парашюттан секіру қабілеттерімен де бөлісті. Біз ойлаймыз, осы айбын жиені өзінің мәресіне жетіп, алдына қойған мақсаттарына жеткен болатын. Жас патриоттар ортаға шығып, барлық жиынға қатысушылармен бірге салтанатты түрде ант қабылдады. Семей қалалық мамандандырылған мектеп-лицейінің тәрбиеленушісі Диас Нұртаевтың қатысуымен айбын жалауы түсіріліп, жиын ресми түрде жабылды. Сымбат Санатқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырып жалғастырамыз. Спас кентінде жасөспірімдер арасында республикалық айбын 2016 әскери патриоттық жастар жиыны ұйымдастырылды. Осы жастардың қауіпсіздігін әскери полицейлер қадағалады. Рұқсаттама бөлімінен бастап әскери аумақта жастардың барлық жағдайы полицейлердің бақылауында болды. Бұл шараға Қарағанды әскери гарнизонының 30 полицейі қатысты. Қарағанды гарнизоны әскери полициясының қызметі Спасскіде құжат тексеру бөлімінен басталады. Ал оқу жаттығу алаңына кірмес бұрын барлық көліктер бақылаудан өтеді. Әрбір жүргізушіге құжаттары мен рұқсатнамасы, автомобильдің салонының багажын көрсету міндеттеледі. Жастар патриоттық жиынында әскери тәртіпті қадағалау, әскери тәртіпті қадағалау, қауіпсіздіктерін қамтамасыз ету, техникалардың бәрін қауіпсіздігін, жүру ережелерін бәрін қамтамасыз ету. Біздің жұмыс, әскери полиция қызметкерлерінің жұмысы осы болатқан жиынның бәрін тәртіптерін қауіпсіздікпен қамтамасыз ету ең бірінші мақсат сол. Спасскіде кадет мектептерін жоғары сыныптары, патриоттық клубтар мен әскери кафедраларының студенттері қатысты. Онда 12-20 жас аралығындағы 814 болашақ сарбаз дайындалуда. Кешкілік әркім өз ісімен айналысады, киімдерін тазалайды, ертең күнге дайындалады. Жанай Әлжан патриоттық жиынға Астанадағы медицина университетінің әскери кафедрасынан келген. Біз үшін және біз осындай әскери тәртіпке үйрендік, және бұл пайдасы бүкіл жастардың патриоттық сезімін оятады. Бұл шараларды ұйымдастырушы әскери қызметшілерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Және біз барлық жастарда осындай тек әскери шарада жүрген жастарды ғана емес, сонымен қатар жағы бүкіл жастарға да осындай патриоттық сезімде тәрбиелейтін шараларды ұйымдастыру қажет деп білемін. Жастар жиынын қадағалауда 3 техника, 1 ит және әрбір полицей қару-жарақпен қамтамасыз етілген. Ал бұл жолғы оқу-жаттығу кезеңі қалыпты деңгейде атқарылды. Еліміздің жастардың аман-есен үйіне қайтқаны бәріміз үшін абырой, дейді студенттердің жетекшілері. Здесь мы находимся Бұл жерде 14-нен бастап болдық, бәрі тамаша ұйымдастырылған. Балалардың бәрі қадағалауда. Әрбір жағдай тексеріліп тұрады. Шараны ұйымдастырушыларға, біздің қауіпсіздігімізді бақылаушыларға алғыс айтамыз. Мұнда жеткіншектер 5 күн бойы қатал тәртіпке, ептілік пен жылдамдыққа тәрбиеленді. Сонымен қатар 5 күн бойы әскери полицейлердің бақылауында болды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыз бойынша азаматтарда заңсыз сақтауда жатқан қару-жарақтарды сатып алу үшін республикалық бюджеттен бөлінген қаражат толық игерілді. Сол себепті Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің 2016 жылғы 28 наурыздағы нұсқауын орындау мақсатында аталған акция маусым айының 14 жұлдызынан бастап тоқтатылды. Бірақ ішкі істер органдарына заңсыз сақтауда жатқан қару-жарақтарды тапсыру туралы жүгінген азаматтардың өтінішін сыйақы төлеусіз қабылдауды іске асыра береді.
Ағымдағы жылдың 15 сәуірі мен 13 маусым аралығында Қарағанды облысында азаматтардан заңсыз сақталған атыс қаруын, оқ дәрілер мен жарылғыш заттарды сатып алу бойынша кезекті акциясы өткізілді. Аталған акцияның шеңберінде 2016 жылдың 13 маусымындағы жағдай бойынша Қарағанды облысының ішкі істер органдарына 68 азамат жүгінген. Олармен ерікті түрде 103 бірлік атыс қаруы, ойық ұңғылы қарудың 61 патроны тапсырылды. Бүгін Қарабас елді мекеніндегі АК-159-18 түзеу мекемесінің 48 сотталушысы кешкі мектепті бітіріп, қолдарына куәліктері мен аттестаттарын алды. Темір тордың ар жағында отырып, білім алған 48 түлектің 10-ы кешкі мектепті үздік бітірген. Кеште болса, алған білімнің арқасында 2 сотталушы жоғары оқу орнының студенті атанды, дейді мектеп директоры. Сондай-ақ түрмеде отырып таланттарымен тас жарғандар бауырсақ орыс ертегісін жаңа нұсқада көрермендерге ұсынды. Чтобы все зачеты сдать. Но зато диплом получим лет всего-то через 5. Без диплома жить не гоже. Поступай, студенты тоже. За тебя возьмусь я лично, будешь круглый ты отличник. Орта мектепті тәмамдағаны туралы қолына куәлік алғандардың бірі Тұрғанжан Құрбанов. Бозбала 8-ші сыныптан мектепті тастап кетіп, теріс жолға түскен. Осылайша өз тағдырының тамырына балта шапқан Тұрғанжан бостандықтың бағасын енді біліп жатырмын, дейді. Өткен өміріндегі қателіктерін еске түсіргісі келмеген ол, жасаған қателігін өмірдің үлкен сабағына балайды. Алдағы уақытта мектептің 11-ші сыныбында оқитын боламын деген жігіттің бүгін ұстаздарына айтар алғысы мол. Спасибо нашим учителям, у нас учителя очень добрые. Ұстаздарыма айтар алғысым шексіз. Бізге сабақ берген мұғалімдердің барлығы да өте жақсы, сыпайы, қайырымды. Егер де қандай да бір себептерге байланысты көңіл күйім түсіп кетсе, бізді қолдап жақсы сөздер айтады. Барлығына үлкен рахмет деймін. Осыдан бірер жыл бұрын қылмыс жасап 5 жылға сотталған Вадим Гаврилов та бүгін 11-ші сыныпты тәмамдап қолына көптен күткен аттестатын алды. Қылмыс жасаған кезде Вольный елді мекенінің орта мектебінде 10-ші сыныпта оқыдым, дейді. Енді міне темір тордың ар жағында отырса да мектепті аяқтап аттестат алудың сәті түскеніне қуанышты. Бүгін оған аттестатпен қатар түрмешілік қоғамдық жұмыстарға белсене араласып, оқудағы жеткен жетістіктері үшін құрмет грамотасы тапсырылды. Алдағы уақытта жазасын толық өтеп шыққаннан кейін Вадим өзінің жеке кәсібін дөңгелеткісі келеді. Буду поступать, там сейчас будет набор скоро. Кешкі мектепті бітіріп, қолыма аттестатымды алған соң, мекеме ішіндегі оқу курстарына құжатымды тапсырмақпын. Қазір онда оқуға ниет білдіргендерді алып жатыр. Міндетті түрде электр дәнекерлеуші немесе темір ұстасы мамандығына тапсырармын. Монтаж жасаушы да болғым келеді. Түзеу мекемесіндегі нөмір 3-ші кешкі мектеп директоры Нұркелді Баязетовтың айтуынша, мектеп бітірушілердің талпыныстары өте жақсы. Тіпті араларында жоғары оқу орындарына түскендері де бар. Екі ауысыммен оқитын жазасын өтеушілердің оқуға деген ынтасы зор. Олар бостандықта жүріп жіберіп алған мүмкіндіктерінің орнын толтыруда, дейді. Сотталғандардың іштерінде жақсы оқитын балалар да кездеседі. Пәндердің бәрі госстандарт, ГАСО мектеп бағдарламасы бойынша бәрі солай жүргізіледі. АК-159-да 8 түзеу мекемесінің мектебінде 2 11-ші сынып, 1 10-ші сынып, 2 9-ші сынып бар. 2003 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатқан кешкі мектепті бүгінгі күнге дейін 660 түлек бітірген. Жалпы кешкі мектепте 18 жастан бастап 30 жасқа дейін қабылдайды. Алайда жасы 30-дан асып кеткендер де өз өтініштері бойынша мектеп қабырғасында білім ала алады. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ескірген электр сымдарын берік әрі изоляцияланған жаңа желіге ауыстырып, қайта жаңарту жұмыстарын жүргізбек. Аталған жұмысты компания мамандары жеке секторлардан бастайтындықтан кезең-кезеңімен жүзеге асырылады деп жоспарлап отыр. Сондай-ақ жарық беруші мекеме электр станцияларының 75 кешендік трансформаторын жөндеп, жаңа тірек бағаналарын орнататын болады. Мұның барлығы 2016-2020 жылдарға арналған бағдарлама аясында жүзеге аспақ. Қаламыздың қай аудандарында электр желілері жаңартылатынын тілшіміз біліп қайтты. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясының мамандары электр желілерін ауыстыру жұмыстарын қаламыздағы Жамбыл көшесінің бойындағы жеке сектордан бастады. Қазір көше бойындағы тоқ желілеріне кедергі келтіретін ағаштардың бұтағын шабу жұмыстары басталып та кетті. Себебі ағаш бұталарының ауыр салмақтардан көп жағдайда электр желілерінің үзілуі мен бірнеше сағатқа созылатын апатты жағдайлар орын алып жатады. Мамандардың айтуы бойынша жеке сектор кездейсоқ таңдалынып алынған жоқ. Энергетиктер бірінші кезекте апатты деп танылған аймақтардағы электр желілерін ауыстырады.
сымдарды бір-біріне тимеу үшін тарту жұмыстарымен айналысамыз. Болашақтағы істейтін жұмыстарымыз ол инвест программа бойынша. Біз келешекте бұл жерлерге СИП тарту жұмыстарымен айналысамыз. Ол СИП бізге электр жүйесін дұрыс жіберуге үлкен көмегін тигізеді. Сонымен қатар әр үйде электр сым тоғының жақсы таралуына үлкен көмегін тигізеді. Инвестициялық бағдарламаға сәйкес Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясы ұзындығы 12 шақырым болатын әуе желілері мен 10 шақырымға жуық жерасты желілерін ауыстыруды жоспарлауда. Бағаналардағы электр желілері изоляцияланған сыммен ауыстырылады. Олар берік болып келетіндіктен жел де, жаңбыр да, тіпті ағаш бұдақтары да зиянын тигізе алмайды. Осыған дейін электр сымдары 4-те 70 метр тереңдікте жататын болса, қазір біз бұл көрсеткішті 4-те 185 метрге дейін көбейттік. Осыған орай біз электр желілерінің беріктігін арттырдық. Енді тұрғындар сапалы жарықпен қамтамасыз етілетін болады. Дәл қазіргі уақытта осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Айта кету керек, жарық беруші ұйым электр станцияларының кешендік трансформаторларын қайта қалпына келтіру жұмыстарын бастап та кетті. Қазір Жанғозин мен Богдан Хмельницкого көшелеріндегі электр станцияларына жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жалпы алғанда бұл жұмыстардың ауқымы 75 электр станцияларының кешендік трансформаторлары мен 5 пунктті де қамтитын болады. Одан бөлек Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлері 1000-ға жуық тірек бағаналарын жаңартпақ. Қала бойынша барлығы 86 шақырым болатын әуе электр желілері басқа берік желілерге алмастырылатын болады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында, құрметті қарағандылықтар, сіздерді ертең сенбі күні өтетін жасыл керуен шағын ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне шақырамыз. Жәрмеңке қаланың мына аумақтарында: юбилейный дүкені, автостанция, яғни бұрынғы Гринмарт, орталық сауда үйі, Феникс сауда үйі, ғасыр коммуналды базары маңдарында өтеді. Жәрмеңкеде жергілікті кәсіпорындардың және ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің ет, сүт, көкөніс өнімдері орташа базар бағасынан 15-20%-ға төмен бағамен ұсынылады. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.